жаңалықтарымызды жалғастырамыз жаңа оқу жылында атыраулық 1 мен 11 бірінші сынып оқушылары мектепті қашықтан оқиды ал 1 сыныпқа баратын оқушының ата анасы бұл қаулымен келіспесе арыз жазулары қажет жауаптылар соны ескеріп білім ордаларынан кезекші сыныптар ашады онда міндетті бетперде режимі мен арнайы арақашықтық сақталмақ ал шалғайда орналасқан шағын жинақты мектеп оқушыларының сабақтары әдеттегідей жалғаспақ алайда сабақ уақытында бір кабинетте 10- 15 бес адамнан аспау тиіс және үзіліс уақыты әртүрлі болуы шарт сондай ақ мектепте кірер алдында баланың температурасы өлшенетін болады дейді атырау облысы білім беру басқармасының әдістемелік орталығы директорының міндетін уақытша атқарушы орынтай биманова айта кетейік біздің өңірде шағын жинақты 26 білім ошағы бар олар облысқа қарасты қызылқоға құрманғазы исатай махамбет және индер ауданында орналасқан ондағы жалпы оқушы саны бір жалпы өңірде жаңа оқу жылында 131 мыңнан астам оқушы білім алады